Адамзат экологиялық қауіптің алдында тұр. 2050 жылға қарай жер бетіндегі халық саны 10 миллиардқа жетеді деген болжам бар. Осыған орай ауа ластанып адам денсаулығына орасан зор қауіп келуі мүмкін. Байтақ болашақ альянсы ұйымдастырған халықаралық конгресте экологтар осылай деп дабыл қақты. Елімізде қоршаған ортаны қорғауға баса назар аударып отыр. Табиғатқа залал келтірмей жер ресурстарын тиімді пайдалануды көздейтін жасыл экономика. Экспо 2017 көрмесінде басты тақырыпқа айналады. 2018 жылда экология жылы деп атау туралы ұсыныс та бар. Ал ақын қоғам қайраткері Олжас Сүлейменов әрбір қазақстандықты ағаш отырғызуға үндеді. 24 миллиард тон промышленных отходов дейміз. Жерде жатыр. Су уланып жатыр. Жер уланып жатыр. Табиғатты қорғау, болашақты қорғау, өмірді қорғау. Байтақ болашақ альянсымыз қазір құрылып жатыр. Бүгін бірінші конгресс. Біздің нақты мақсатымыз ол қандай бізде проблемалар бар. Оны ғылыми түрде зерттеп, оның шешу жолдарын ұсыну. Шешу жолдарын ұсыну. Және де әлемдік жағдайда қандай газ экологиялық ахуалдар бар, солармен қалай күрес жүріп жатыр. Сол тенденцияға, сол іске біз қалай қосыла аламыз, қалай біз солармен бірге жұмыс істей аламыз деген бағытта осы конгресті ұйымдастырды.